Ментальды секс. Бұл қандай секс? Жаңағы жыныстық қатынас кезінде оргазм алған кезде әйел прям өзін күшті сезінеді. Оның оргазм болуға қандай қатысы бар? Сәлем алтындарым. Менің есімім Жанна Бақытқызы Төремұратова. Бүгін ментальды секс жайында айтпақпыз. Енді секс барлықтарыңыз білесіз, бұл жыныстық қатынас, яғни еркек пен әйелдің жыныстық қатынасқа түсуі. А ментальный секс деген не? Ментальный секс деген қыздар көбінесе әйел мен еркек ұрсысып, соғысып, ләззат алады. Не үшін ерлі-зайыптылар бір-бірімен күнде қырылысады, бірақ өмір сүреді, ажыраспайды. Өйткені оның сыры қыздар, жыныстық қатынасқа адам баласы не үшін түседі? Сол жерде керемет бізді бақыт сезімін сездіретін гормондар өндіріледі. Всплеск гормонов болады. Яғни көп мөлшерде оргазм алған сәтте гормондар өндіріледі. Мысалы, жаңағы жыныстық қатынас кезінде оргазм алған кезде әйел прям өзін күшті сезінеді, еркек те сондай. Ал ұрысқан кезде ше? Ұрысқан кезде бізде эмоция, тоже бізде гормондар өндіріледі, ыдыстар сынады, лақтырады, бір нәрсені столды тарсылдатады, жылайды. Ол да эмоция. Жыныстық қатынас ол да эмоция, сүйісу, құшақтасу, бір-біріне сөз айту. Сондықтан жыныстық қатынас кезінде оргазм сезіне алмаған адамдар ұрсысып, өзіне керекті нәрсені ұрсысу арқылы, гормондардың всплескін сол арқылы алады. Сол үшін ментальды секске ерлі-зайыптылар түсіп тұрады. Сол кезде олар ұрсысу арқылы да кайф, адреналин алып тұратын адамдар болады. Сол үшін ұрыс болмаса, ұрсысып жүреді. Және өздеріңізде айналаңыздан байқалуыңыз мүмкін. Мысалы, жаңағы оргазм алмай жүрген адамдар ашуланшақ, ұрысқақ, тырнақтың астынан кіріздеп тұратын сондай адамдар болады. Неге? Себебі ол адамдар сол оргазмды ала алмағандықтан ағза бәрібір гормондарды шығарғысы келеді. Ол қалай шығарады? Сол ұрсысу арқылы, адамдармен жұлысу арқылы, бір нәрсеге тиісу арқылы, жаңағы бір стерва деп айтамыз ғой, стерва болу арқылы ментальды секске түседі. Сондықтан құрметті оқырмандар, ментальды секс емес, кәдімгі табиғи жыныстық қатынастан ләззат алуды үйренуіміз керек. Әрине ол үшін бізге Алла тағаламен рұқсат етілген өзіңіздің ақ некелі жарыңызбен сексологиялық біліміңізді дамыту керек. Өйткені көптеген ерлі-зайыптылардың арасынан байқаймын, осы именно төсек қатынасында гормондарын шығара алмағандықтан оларда ментальды секс көп болып кетеді. Сондықтан алтындарым, бір-бірлеріңізді сүюді, жақсы көруді және төсек қатынасынан ләззат алып үйреніңіздер. Ал енді сексологиялық білімді қалай арттырамыз десеңіздер, біздің Instagram парақшада тегін әрі ақылы сабақтарымыз болып тұрады. Ол үшін Instagram парақшаға тіркеліп алуды ұмытып кетпеңіздер.